Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгін экологиялық мониторинг бойынша келесі дәрісті бастаймыз. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы мониторингтік бақылау жүргізу қағидалары. Яғни бүгінгі лекцияда қарастыратын мәселелеріміз бұл қоршаған орта сапасын бақылау принциптері және оның кезеңдері, бақылау жүргізу әдістері, сынама алу жолдары, бақылау әдістері мен тәсілдеріне тоқталып өтеміз. Сіздер экологиялық мониторингті жалпы жүргізу бұл негізі бақылауға байланысты екенін білесіздерге. Яғни қоршаған ортадағы кез келген объектіге бақылау жүргізу арқылы біз экологиялық мониторингтің негізгі функцияларын атқара бастаймыз. Соның негізгі функциясы бұл бақылау. Яғни біз бақылауды дұрыс жүргізу арқылы біз қоршаған ортаның сапасы туралы үлкен зерттеулерді, нәтижелерді алады екенбіз. Сондықтан да бұл экологиялық бақылауды жүргізу қағидалары мен принциптеріне міндетті түрде біз тоқталамыз. Қоршаған ортаның түрлі объектілері, оның ішінде негізгі компоненттер бұл атмосфералық ауа, су және топырақ. Осы негізгі компоненттердің жағдайы мен ластану деңгейі жайында объективті ақпарат алу үшін сенімді инструменталдық анализ әдістерімен жабдықталған болуы қажет. Біз, яғни бақылау жүргізу үшін міндетті біз түрде инструменталдық жабдықталуымыз қажет екен. Яғни бізде арнайы құжаттар, арнайы құралдар, зерттеу жүргізетін бүкіл құрал жабдықтарымыздың барлығы бізде болуы қажет. Бұл бақылау жүргізудің негізгі талабы. Әдістің тиімділігі келесі принциптер бірлігімен бағаланады. Анықтаудың дәлдігі мен селективтілігі, алынған нәтиженің қайталану мүмкіндігі, анықтау сезімталдығы, элементті табу шегі, зерттеудің экспресстілігі. Яғни біз жүргізетін бақылауымызда осы принциптер міндетті түрде бағалануы қажет. Қоршаған ортаның сапасын бақылауды іске асыру үшін бірнеше кезеңдерден тұрады. Бірінші, сынама алу, алынатын жерді таңдау, үлгіні судан, топырақтан, өсімдіктен және басқа да табиғат компоненттерінен алу, сынаманы консервілеу және оны лабораторияға жеткізу, яғни тасымалдау, сынамаларды сақтау, оларды сараптамаға дайындау, бақылау параметрлерін өлшеу, нәтижелерді математикалық өңдеу, алынған нәтижелерді интерпретациялау және бағалау. Бұл бақылау жүргізудің негізгі кезеңдері болып табылады екен. Яғни бақылау жүргізуде ең бірінші мәселе бұл кез келген табиғат объектісінен сынама алу. Сынама алу нәтижесі сараптама нәтижелеріне әсер етеді. Себебі алу кезінде сынаманың ластануы мүмкін. Әсіресе ластаушы заттардың фондық концентрациясын өлшеу жайында болғанда мүмкін екендігін естен шығармаған жөн. Мұнда үлгіні алу орны, жағдайы да, сынама алу құралдары және сынаманы сақтайтын ыдыстардың тазалығы да маңызды болып табылады. Бақылау сатыларын дұрыс ұйымдастыру мен жүргізу кезінде ғана алынған ақпараттың дәлдігі қамтамасыз етіледі. Яғни біз сынаманы дұрыс алған кезде біздің сынаманың нәтижелері, талдамалары дұрыс шығарылады екен. Егер сынама алу кезінде қандай да бір қателіктер болған жағдайда, ол соңғы нәтижеге өз әсерін береді екен. Сынама алу кезінде статистикалық орташа сынама
алған жөн. Бұл әсіресе сұйық сынама алғанда оңай іске асады. Өйткені ол жақсы араласып, және ішіндегі ластаушылардың концентрациясын біртекті болған жағдайда қамтамасыз етіледі. Қатты сынаманың статистикалық орташа үлгісін алу, бір көлемді сынама алумен немесе әр нүктелік бірнеше үлгілерді алып қарастыру арқылы пайда болады екен. Сынаманы сақтау, тасымалдау кезінде де үлкен ұқыптылық қажет. Үлгіні алу үшін тефлон немесе полиэтилен материалдары, ыдыстары қолданылуы қажет. Үлгіні параметрлері түрлі уақыт аралығында өзгеруі мүмкін. Сондықтан да консервация жасау, консервілеу тез арада жүргізілуі қажет. Консервация екі әдіс арқылы жүзеге асады. Бақылау компоненттерінің сорбциясы үлгінің көлемін азайту, тұндыру, мұздату барысында. Қоршаған орта объектілерінің жағдайын бақылаудың негіздер әдістеріне келетін болса, ол бірінші ластаушы заттарды анықтау үшін үлгіні алу әдісі, бірнеше ластаушыларды анықтауда арналған стационарлық датчиктер, датчиктердің техногенді әсері бар аймақтарда орналастырылуы, зертханалық және далалық экологиялық эксперименттер, табиғи орта жағдайын ландшафты индикациялау бақылау әдісі, табиғи орта жағдайының биоиндикациясы әдісі, бақылаудың автоматтандырылған жүйесі. Қоршаған объектілерінің жағдайын бақылау әдістерін арғарай жалғастыратын болсақ, олардың бірнеше әдістері бар. Яғни оптикалық әдістер, абсорбциялық әдістер, калориметриялық әдістер, электрохимиялық әдістер, радиометриялық әдістер, хроматографиялық әдістер, спектрометриялық әдістер. Осы жерде мысалы электрохимиялық әдістердің өзі жаңағы анықтау барысында, ластаушы заттарды анықтау барысында кондуктометрия, полиография, кулонометрия, потенциометрия әдістерін қарастыруға болады. Яғни электрохимиялық әдістер жоғары сезімталды автоматтандыру зерттеу жүргізуге мүмкіндік береді. Мысалы, кулонометрия әдісі арқылы 1 миллилитрге немесе миллилитрдегі марганец, темір оксиді, күмісті, мыс, мырыш, сынап, кадмийді микрограммды мөлшерде анықтауға мүмкіндік алады. Сол сияқты сонымен қатар химиялық әдістерге келетін болса, гравиметриялық әдістер, титрлеу әдістері қарастыруға болады. Енді осы жерде біз бұл алынған нәтижелердің барлығын біз қалай өңдейміз? Бұл өңдеу бізде негізінде автоматтандырылған бақылау жүйесі арқылы жүргізіледі. Яғни автоматтандырылған бақылау жүйесін келесі түрлерге жіктеуге болады. Бірінші, өндірістік автоматтандырылған бақылау жүйесі. Өндіріс кәсіпорындарынан шығарындыларын және санитарлық қорғау аймағында ластану деңгейін бақылау үшін көрсетіледі. Екіншісі, бұл қалалық автоматтандырылған бақылау жүйесі. Қала атмосфералық ауаның өндірістік мекемелердің автокөліктердің шығарындыларын ластану деңгейін және гидрометео параметрлерді анықтау мақсатында қолданылады. Үшінші, бұл аймақты автоматтандырылған бақылау жүйесі территорияны қоршаған ортаның ластануы туралы ақпаратты статистикалық өңдеу үшін арналған бақылау жүйелері. Автоматтандырылған бақылау жүйелерімен жұмыс істеу өте тиімді болып табылады. Олар өзіндік жазба жұмыстары арқылы көрсетіледі екен. Енді бүгінгі лекцияны қорытындылай келе, біз мына мәселелерге тағы да бір тоқталып өтсек екен дейміз. Яғни бақылау жүргізу принциптері, қоршаған ортаға бақылау жүргізу негізгі қағидаттары кезінде міндетті түрде үлкен жауапкершілікті қамтамасыз етуіміз қажет екен. Өйткені бақылау жүргізу, оның ішіндегі түрлі объектілерден сынама алу, бұл
соңғы біздің нәтижелерімізге үлкен әсерін тигізеді. Сондықтан да біз бақылау жүргізу кезінде міндетті түрде қажетті құрал жабдықтарды мен қамтамасыз етуіміз қажет. Сонымен қатар үлгіні дұрыс алу, үлгіні консервлеу және тасымалдау кезінде және оларды зерттеу кезіндегі негізгі әдістер мен түрлерінің барын айтып өттік. Яғни бұның бәрі үлкен маңызға ие болып табылады. Тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Келесі дәрісте кездескенше сау саламатта болыңыздар.